Ассаламу алейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазылушыларым. Біліп жүрем, жазылыңыздаршы, осылай вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұрады ма? Подписаться деп тұрады осы видеоның астында, сіз подписаться деген кнопканы бастаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымда қарап шығыңыздаршы, бауырлар. Өтініш сіздер әрине барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Әдемі каналға жазылғымыз келеді, іздейміз, шынында менде болды. Телеграмға тіркелдім, бір ай өтті, екі ай өтті, үш өтті, бір жарты жылдан кейін бір қызық канал маған да керек деп бір досымнан сұрадым, досым маған жіберді. Міне Telegram channels деген, міне осы не скриншот жасап осылай жазып алыңыздар. Осы скриншот жасап осы экран жазып алыңыздар, сол осы категориялар болады. Мысалы, маған технология қызық дейікші. Так, өзім бірінші рет кіріп тұрмын. Так, міне мен мынаны нетем, хай-тек плюс дейм. Ага, осын хай-тек плюс деймде. Яғни описаниесін оқу болады, очень крутой канал. Ежінен 30 жаңалық салады. Код дуровы дейді. Так, телеграмға барам. Так, телеграмға барғаннан кейін поискке жазам соны енді. Так, так, басқа түрлерде бар болар. Так, ага, присоединиться дейм. Ага, болды. Болды, оқи беруіме болады, өте керемет. Үстіне басып тұрып, мен бір досыма переслать ете аламын. Немесе осы мақала маған ұнап қалады, ол үшін мен избранныйға сақтай аламын. Сосын избранныйға кіріп, избранныйдан оқи аламын. Ал сіздерге поискке жазу ыңғайсыз болса, бірден открыть деуге болады. Болды. Мен басында поискпен іздеп отырдым, бұл кішкене ыңғайсыздау. 109 мың жазылушы бар. Присоединиться деймін. Болды. Тек қана осы сайтта емес, жалпы Google-ге, Яндекс-ке болсын, интересные каналы Telegram деп жазсаңыз, сізге бірнеше сайттар шығады. Достар, егер сіз Telegram туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар міне плейлист, сол жерде Telegram видео сабақтар деген бар міне. Үстіне басамыз. Әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады. Оннан 5-6-аудан асады себебі. Әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине, өзіңізге керектілерін қарайсыздар, барлығын қарау міндетті емес.